Мақпал Жүнісованың оңтүстік Астанада жеке ән кешін өткізбегеніне бірнеше жыл болды. Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін қазақтың ерке қызы күз мезгіліне шығармашылық кеш жоспарлады. Өкінішке қарай. Болмайтын болып атыр, өзім әлі дайын болмай қалдым. Сондықтан да көктемге ауыстырам. Өзім дегенде өгіз қара күшім деген. Оның үстіне Мақпал әпкенің концертке дайын болмауына сену мүмкін емес. Бәлкім демеушілер сан соқтырып кеткен болар деген заңды сұрақ қойдық. Жоқ, мен өзім дайын болмай қалдым. Оркестрмен бір 30-ке шығып кетті да оркестрмен. Үлкен Құрманғазы оркестрі бар. Астанадағы жаңа оркестрлермен солармен репетиция жасауым керек. Қалай болғанда да кеш өтеді, әйтеуір көктемге қалыпты бұл концерт. Бәрін айтта бірін айт. Соңғы уақытта Мақпал Жүнісованың бейнебаянын да көрмей жүрміз. Бейнебаяны бәрін түсіріп береміз деп айтады, бірақ әлі жоқ, хабар жоқ. Есесіне Мақпалды батыс өңірдегі жанкүйерлері көріп сағыныштарын баса алады. Қазақ концерт бірлестігінің ұйымдастыруымен Ақтау қаласына жаңа халықтың сұрау бойынша Ақтаудың аудандарын аралауға 4-5 концертке кетіп бара жатырмын. Әзірге осы, дейді Мақпал әпке. Алдағы уақытта жаңалықтары болса, міндетті түрде өздеріңізге жеткіземіз, қымбатты көрермен.